Неге бұл нәрселерді айтып жатырмыз? Кез келген мешке бар, бұлай әңгімейтпейсің негіз. Кез келген мешке бар, бұлай әңгімейтпейсің. Өйткені жамағаттардың ішінде қарайсың, бір жамағаттар болады, бала жамағаттар болады, жас жамағаттар болады, енді жиналып атқан жамағаттар болады. Оларға намаз оқу керек, намаз оқса мына жерде сауап бар екен, ораза ұстаса мына жерде сауап бар екен, жаңағы мешке келген сайын сауап жазылады сізге, мынаны бетіңіз субханалла деңіз, бір беңізге жымиып қараңыз, ол урубиден өтіп кеттіңіздер сіздер. Ол енді киіп атқан адамдарға айтылатын әңгімелер олар. Ол урубинде емес сіздер өзі, сіздер үлкен жамағатсыздар. Қазғұрт ауданында сіздер мына мешіттің жамағаты, жамағат жоқ та шығар пасы ішті. Бір жағынан мақтаныш, екінші жағынан аманат иққа жүктелінген. Уже ол жамағаттарға бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдында сахабалар болды. Иә? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жиын жасаған, жиналыс жасаған кезде бүкіл сахабалардың бәрін жинап алып жиналыс жасайтын ба еді? Барлық жиында жоқ. Сахабалардың ішінде де топтары болатын тұғын. Алғашқы иман келтірген сахабалар деген сахабалар болатын тұғын. Мухажирлер деген кісілер болатын, иә? Ансарлар деген кісілер болатын. Бәдірге қатысқандар деген кісілер болатын. Ухудқа қатысқандар деген кісілер болатын. Худайбия сұлхындағы кісілер деген кісілер болатын. Байат Ридвандағы болған кісілер деген кісілер болатын. Әр қайсының өзінің нелері бар? Орындары бар. Жаңадан келген сахаба мен ана Омар сияқты, Абу Бакр сияқты кісілерге бір түрлі жұмыс жүктелді ме исламда болған? Олай жүктелмейді оған. Дәл сол секілді мына жерде өңшең Бәленбай жылдан бері алхамдулилла әйтеуір иманның ішінде өмір сүріп атқан, сабақтың ішінде өмір сүріп атқан, қызметте өмір сүріп атқан, апта сайын жиын қылып сабақ өтетін адамдарға енді оларға солай айтамыз. Ей көке, тоқта. Болды. Сен уже дәрежең жоғарылады. Сен төменге қарама. Ей анау да жүр ғой деме. Сен өзіңнің мынау діннің ар жаққа дамуын көбейтудің қалай қайтсам осы дін ар жаққа дамиды, адамдарға қайтсам осы дін жетіп барады деген проблема болу керек сенің ойыңда уже. А бізде қазіргі жамағаттардың басындағы ең үлкен проблема сол. Жаңағы өз әлі баяғы ең алғаш намаз оқып отқан адам сияқты сезінеді де өзінше. Олай болмайды олай. Момын мұсылман бірінші бір күні екінші күніне ұқсаған болса ол құрдымға кетеді. Бір күні екінші күні ұқсап отырма, ол құрдымға кетеді. Бүгінгі күніңіз кешегіден абзал болу керек. Бүгінгі күніңіз кешегіден гөрі мықты болу керек. Бүгін кешегі күннен гөрі көбірек жұмыс істеуіңіз керек болады. Түрлі-түрлі тараптардан, мейлі білім жағынан болсын, мейлі ғибадат жағынан болсын, мейлі дін жаю жағынан болсын, мейлі қызмет жағынан болсын, мейлі Аллаһтың шариғатына жәрдем беру жағынан болсын, осылайына дамуымыз керек болады. Және ұмытпаңыз, Аллаһ субхана тааланың шариғатына жәрдем беру, діннің жайылуына жәрдем беру деген нәрсе, бұл пайғамбарлықтың дәрежесінен кейінгі дәреже. Пайғамбарлықтың дәрежесінен кейінгі дәреже. Неге? Өйткені пайғамбарлар атқарған ол жұмысты. Пайғамбарлар намаз оқыған, пайғамбарлар ораза ұстаған, пайғамбарлар харамнан қайтқан, пайғамбарлар халал жұмыстар істеген. Иә, бұны барлық адам бірдей жасайды. Бірақ енді дін жайылуға келген кезде барлығы бірдей олай жасай бермейді. Қанша-қанша өмірде адамдар харам болған нәрселерін жайып жатыр. Қанша-қанша адамдар өмірде харам нәрсеге ақшаларын жұмсап жатыр. Бір-бір жаман-жаман бір шариғатқа мүлде қайшы келетін жаңағы адамзаттың табиғатына қайшы келетін нәрселерді жайылу үшін миллиондап ақшаларын сарыптап жатыр. Ә бізде момын мұсылмандар жәннатқа иман келтіріп алғанда, кел бауырым, бір 10 мың теңге берші айналайын, мына жерде бір іс-шара ұйымдастырайық, ертең осы осы мыналар Құран жаттап қалсын, мыналар осы бір хадис жаттап қалсын, осы жерде бір уағыз жаттап қалсын, мешке келіп қалсын десе қиналады. Ал ана жақта біреулер харам нәрсе үшін миллиардтап ақшаларын жұмсап жатыр. Өмірде қараңыз, харам нәрсе үшін қанша ақшалар жұмсалып жатыр. Сол үшін біздер дін жаймасақ, біздерден басқа біреулер келіп өздерінің ойларын жаяды. Біздер дін жаймасақ, басқа біреулер келіп өздерінің ойларын жаяды. Міне қазір телевизорда не басталды? Один дома басталды, иә? Басталды, басталмады ма әлі? Басталайын деп қалды. Басталып қалды ма? Басталды, один дома басталды. Одан кейін ана бір орыстардың ана әр радиода көрсете беретін ана кинолар бар. Сол басталып жатыр. Одан кейін жаңағы нупагадилер, мультфильмдердің ішін бәрі елкаларға байланысты нәрселер. Бұның бәрі не деп ойлайсыз бұны? Сол қауымдар өзінің идеологиясын жайып жатыр. Өзінің ойларын адамдарға сіңіріп жатыр солайынан. Біз аспаннан келтіріп алып, о, зор болды деп отырмыз мына жақта.
Biz ne jayıp atırıq olayınan? Айтып отырмын ғой, құрметті жамағат. Мына жамағат бұл сіздер алғашқы намаз бастаған, енді намаз бастап жүрген, жаңа дәретті енді үйреніп жүрген адамдар емессіздер. Болды. Болды, оны нәрсені ұмытыңыздар. Сіздер үшін жұмысқа кірісу керек, жұмысқа кірісу керек. Қандай іс-шаралар ұйымдастырсақ, сол жерде бір діни нәрселер болады. Алла разы болсын, ау, тосқан бауырымызға түрлі-түрлі әйтеуір әр нәрсені ұйымдастырып жатады. Алхамдулла, қазір осылайынан біз Сарағашта да бірнеше жамағаттарға осы нәрсені айттық, осындай уағыздар болды, насихаттар болды. Соның нәтижесінде қазіргі таңда айт деген нәрсе кішкене өзгеріп отыр. Осыдан 10 жыл алдын айт деген нәрсе бұндай болмайтын тұғын. Қазір алхамдулла айт деген нәрсе өте керемет жағдайға келіп отыр. Бұдан 10 жыл алдын бүкіл барлығы өлік арлайтын болса, қазір содан бір азғантай проценті ғана арлайтын болды. Жастар жағы Құдайға шүкір, алхамдулла Аллаға шүкір, барлығы әйтеуір қолдарына келгенше біреу 5 теңге тастап, біреу 10 теңге тастап, біреу 100 теңге тастап, түрлі-түрлі айтқа байланысты іс-шаралар ұйымдастырып отыр. Бұл да бір дамып атқанымыздың көрінісі. Жұмыс болғаннан кейін ол нәрселер болады, бірақ болмаса ол болмай тұра береді қалпында. Айтып отырық қой, біз өзіміздің шариғатымызды, дінімізді жаймайды екеміз, біреулер келіп өзінің шариғатын, дінін жаяды. Кезінде осы төңіректе неге Өзбекстан каналдары көрсетеді ма? Яшылар телеканалы деген Рамаяна деген кино болды, біз кішкентай мен бәленбай жыл алдын көрген тұғымыз Рамаяна деген. Иә, Рам болды ішінде, Раван болды ішінде, Хануман болды, жаттап алғанбыз, енді кішкентай кезімізде көргенбіз. Соны өліп талып көрдік мәселен. Сол білесіздер ме? Кәдімгі буддист дінінің кәдімгі Рам деген аспандағы құдай адам бейнесінде жерге түсіп, Раван деген жындардың патшасының, адамдардан зұлымдық қыла берген жындардың Раван деген патшасын келіп өлтіру үшін адам бейнесінде жерге түскен олардың құдайлары, кәдімгі өздерінің Құран сияқты кітаптарының ішінде жазылған оқиғаларын бізге кино ретінде не қылды, бізге көрсетті. Анау Рам жерге түскен кезде сол Рамға жәрдем беру үшін маймылдар патшалығы қосылды, аюлар патшалығы қосылды, сөйтіп барып анау Раванды барып не істеді? Өлтірді. Біз сол кезде өліп талып оны көрдік. Мә, зор екен ғой, зор екен ғой деп. Бұл не бұл? Бұл дін жаюдың бір көрінісі бұл. Дін жаюдың бір көрінісі. Біз кәдімгідей, мәселен, Ерсін ұстазы қойып, Абдуғаппар ұстазы телевизорға қойып, уағыз айтқызғанымыз сияқты, ол сол уағыз ол. Соның нәтижесінде қанша адам бүйтіп кетті ма? Бүйтіп кетті ғой қанша адам. Дәл сондай нәрсе. Одан кейін анау бұнда Қытайлардың несі бар? Маймылдар королі деген кім еді аты? А, маймыл болады да қа төбелесетін болады ғой бір. Сондай ойын, сол біреу ойнайды әйтеуір. Жетілей ойнай ма, біреу ойнайды. Соны мәселен кино ретінде көрдік мысалы біз. Ал ол өздерінің кәдімгі діні ол. Түсінесіз бе? Кәдімгі діні. Геракл танисыздар ма Геракылды? Геракл, Гера, Зевс деген, Посейдон деген кино көрдік қой сондай. Ол гректердің діндері кәдімгідей. Бізде мәселе мен қазір сіздерге отырып алып хадис оқып беріп отырмын ғой былайында мына жерде. Бұл өздерінің діни кітаптарында сол оқиғалар хадис ретінде айтылатын дүниелер ол. Қаля Рам деген сияқты да мәселен. Рам былай деді, ол маймылдар патшалығына барып, дәл сондай нәрсе. Көрдіңіз ба? Біз жаймасақ, біз істемесек, біз қимылдамасақ, отбасымызда ол азаннан кешке шейін көрсетіліп отыр. Қазір Марвел деген бір бәле шыққан. Танисыздар ма Марвел дегенді? Ол неге шақырады ол? Ол құдайсыздыққа шақырады. Кәдімгі құдайсыздық, түрлі-түрлі фантазияларды ұйымдастыру арқылы кәдімгі адамдарды құдайсыздыққа шақырады.